тікелей эфирде ақпарат уақыты, тізгінші мен Гүлназ Әлімгерей. Ресейде Қазақстаннан шыққан жолаушылар көлігі апатқа ұшырап 19 адам көз жұмды. Қаза тапқандардың біреуі Қазақстан азаматы. Қайғылы оқиға Ресейдің Владимир облысы Петушин елді мекенінің маңында орын алған. Белгілі болғандай автобуста 57 адам болған. Жолаушылардың барлығы Өзбекстан азаматтары. Автобустың екі жүргізушісі Қазақстан азаматтары екені анықталып отыр. Бұл көліктің нөмірі 13-ші аймаққа, яғни оңтүстік Қазақстан облысына тиесілі. Автобус Покров станциясы маңындағы теміржол өткелінде істен шығып тұрып қалған. Жүргізушісі жолаушыларды түсіріп, көлікті теміржолдан итеріп шығаруға шақырған. Оқиға түнгі уақытта болғандықтан жолаушылардың көпшілігі сырт ұйқыда жатқан. Автобустан түскен 34 жолаушы көлікті жолдан итеріп шығаруға үлгермеген. Көліктің ішінде қалған адамдардың 19-ы апат орнында опат болып, 5 адам ауруханаға жеткізілген. Оның екеуі балалар. Қазақстанның сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Ануар Жайнақов жол апатының мән-жайы анықталып жатқанын хабарлады. Шетелден аз кем ақпар. АқШ президенті Дональд Трамп келесі аптада Иранмен арадағы ядролық келісімнің күшін жоятынын жарияламақ. Мұны Вашингтон Пост газет хабарлады. Осының нәтижесінде Ислам Республикасына қарсы санкциялар қайта жандануы мүмкін. Сонымен қатар таяу шығыста жанталаса қарулануға жол ашылып, аймақтағы шиеленіс тіпті күшейеді деген болжам бар. Ресми Тегеран болса, өзінің атомдық бағдарламасын шектеген келісімді бірінші болып ешқашан бұзбайтынын ескертті. Трамптың ойынша, Иран режимі таяу шығыста терроризмді қолдап, зорлық-зомбылық пен аласапыранның белең алуына себепші. Сондықтан оның басқыншылығы мен ядролық амбициясына нүкте қойылуы керек. Ислам Республикасы болса, өзіне тағылған бұндай айыптардың бәрін жоққа шығарып келеді. Сауд Арабиясының астанасында Даиштың бөлімшесі жойылды. Сонымен қатар қарулы топтың екі мүшесі өлтіріліп, тағы бесеуі ұсталған. Олар корольдіктің қорғаныс министрлігіне жанкешілік шабуыл жасады деген жоспар бар. Сондықтан қауіпсіздік күштері арнайы операция жүргізді. Рейд кезінде Даиштың жанкешті белдіктері мен жарылғыш заттар әзірлеген баспанасы, штаб пәтері анықталған. Бұған қоса радикалдардан отты қарулар мен бомба жасауға арналған материалдар да тәркіленді. Австралияда заңсыз қару-жарақтың 5-тен 1 бөлігі үкіметке тапсырылды. Үш айлық амнистия кезінде халықтан жиналған 51 мың дана қарудың барлығы жойылады. Бұл туралы Австралия премьер-министрі Макголем Тернбул мәлімдеді. Оның сөзінше, қару ұстауға байланысты қатаңдатылған ережелер елде Лас-Вегастағыдай оқиғаның қайталануына жол бермейді. Австралияда 1996 жылғы заң бойынша бытыралы мылтық пен жартылай автоматтық винтовкаларды ұстауға тыйым салынған. Сол уақыттан бері елде бірде бір оғату оқиғасы тіркелмеген. Соңғы 2,5 жылда заңгерлік қызметке көңілі толмаған 500-ден астам азамат республикалық адвокаттар алқасына шағым түсірген. 200 заңгерге қарсы тәртіптік іс қозғалған. Бұл туралы Астанада өтіп жатқан халықаралық конференцияда белгілі болды. Жиын негізінен адвокаттық қызмет пен заңгерлік көмек мәселелеріне арналған. Осыдан 20 жыл бұрын қабылданған заңнаманы реформалау керек дейді мамандар. Ондағы мақсат саладағы ашықтық пен заңгерлік қызметтің сапасын мейлінше көтеру. Талқыға түскен толықтырулар мен өзгерістер адвокаттарға салынатын міндетті алымды шегеруді көздейді. Сондай ақ аттестациялау жүйесі мен республикалық адвокаттар алқасының маңыздылығын арттыруға негізделген. Жаңа заң жобасы жан-жақты сараланып, қарашада парламенттің қаралуына жіберілмек. Ана жылы соттарда 1 миллионнан астам іс қаралған. Қандай 1 миллион, бізде Қазақстанымызда 17 миллион халық, 1 миллион іс қаралған. Адвокаттарымыз 4600 ғана. Құқық органдардан көп келеді. Олар емтихан тапсырмайды. Не сапасылары қандай екенін ешкім білмейді. Мысалы Алматыдан қарасаңыз, 760 адвокат бар, бірақ бір айда сондай кіріс ақшалары 20 миллион, 30 миллион болады екен. Қайда кетіп жатыр ол ақша бәрінде? Өйткені бізде қазір қоғамда да құқықтық саясат, мемлекеттік құқық саясат қандай ашық болу керек. Елімізде иммунитет тапшылығы вирусына шалдыққан 8000 сырқат бар. Бұл туралы Қазақстан иммунологтарының бірінші съезінде айтылды. Иммунитет тапшылығына халық көбіне немқұрайлы қарайды, не ол жайында біле бермейді екен. Өйткені бұл вирус жұқпалы, қауіпті аурулармен қатар келгендіктен анықтау қиынға түседі. Сондықтан иммунитет тапшылығын болдырмай, адамның басқа сырқаттарға шалдықпауы үшін скрининг жасатқаны дұрыс дейді ақ халаттылар. Айта кетейік, ғылыми конференцияға Венгрия, Ресей, Беларусь елінен келген ғалымдар да қатысты. Жиында иммунология саласына аталмыш вирустың адам денсаулығы үшін қаншалықты қауіпті екенін халыққа жеткізу маңызды екенін атап өтілді.
Иммунитет тапшылығы мәселесі сырқаттар үшін әрине өзекті. Кейбірі өмір үшін күресіп жатқанда өкінішке қарай билік тарапынан вирустың бұл түрі кейде назарсыз қалады. Сол үшін сирек кездесетін ауруларға көңіл бөлу мен үшін маңызды. Иммунология саласын дамыту үшін тек клиникаларға ғана емес, университеттерде зерттеулер жүргізіп, әрдайым осы бағыттағы жұмыстарды жалғастыра беру керек. Астана Медиа Уик апталығы аясында бүгін аймақтық бақ форумы өтіп жатыр. Журналистика саласының майталмандары баяндамалар оқып, өңірден келген тілшілердің сұрақтарына жауап беруде. Форум бүгін қорытындыланады, ал дәл қазір тілшіміз Оңғар Алпысбайұлы тікелей эфирге шығуға әзір тұр. Оңғар, қандай жаңалығың бар? Рахмет, Гүлназ, қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Астана Медиа Уик аясындағы бұқаралық ақпарат құралдарының, аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының форумы қазір өтіп жатыр. Жалпы бұл форум екінші рет, ал Астана Медиа Уиктің аясында бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Оның түске дейінгі бөлігінде болашаққа бағдар, рухани жаңғыру және де Қазақстанның медиа заңнамасы қазіргі жағдайы мен даму келешегі деп аталатын екі бөлігі өтті. Жалпы форумның бірінші бөлігінде де осы аймақтық бақтардың проблемалары, үлкен түйткілді мәселелері айтылды және оның шешу жолдары да көрсетілді. Оны мен емес, осы аймақтық бақтың өкілі тікелей өзіне қатысты тұлғасы айтып берсін. Ендіше менің қасымда Қостанай таңы газетінің бас редакторы Жанзақ Аязбекұлы тұр. Жанзақ Аязбекұлы, осы бүгінгі форумнан өзіңіз бас редактор ретінде не түйдіңіз? Форумнан кейін газетіңізде өзгерістер бола ма? Әрине болады. Жалпы бүгінгі бас қосудың мәні де маңызды ерекше болып отыр. Өйткені біздерге ой түрткі болатын қадау-қадау мәселелер айтылды. Айталық жаңағы біздің ақпарат және коммуникация министрі Абай Мырза, Қазақстан парламентінің депутаты Сауытбек Мырза Әбдірахмановтың сөздерінен біз өзімізге керекті келешекте газетіміздің мазмұнын түрін арттыруға байланысты, негізгі контентін көбейтуге байланысты көптеген бір ойларды өзімізге тоқып алдық. Шында да қазіргіде ақпарат заманында әсіресе мына әлеуметтік желінің былай дендеп тұрған кезінде өзіңнің ақпарат кеңістігінде орныңды анықтау, өңірде нені жазу керек, неден аулақ болу керек және пайдалы қандай техниканың қандай пайдалы жақтары бар, вот солар жағынан көптеген біз өзімізге пайдалы ұсыныстарды тыңдап өзіміз жазып алдық. Мысалы, қазір әр өңір өзінің тіршілігімен ғана күн көріп жатқандай, біздің екең байтақ еліміздегі адамдардың өзара байланыс, қарым қатынасы жүріп тұру деген сияқты кішкене аздап тыйылып қалғандай, әркім әлгі өзінің батырын, өзінің ақынын, өзінің жұлдызын ғана дәріптеп жатқан секілді. Ендіше біз неғұрлым елдегі жақсыларды, елдегі жағымды құбылыстарға көбірек назар аударуымыз керек. Екінші жағынан енді әлеуметтік желіде шынында да қазір жеке бастың бір түрлі мәселелерін жазғанда да өте абай болу керек. Халықты ішті ұйытатын, халыққа пайдалы, ешкімнің ар намысына тимейтін нәрселерді жазуды көрсетіп, солар пайдалануымыз керек. Әйтпесе қазір өздеріңіз жақсы білетінде әлеуметтік желіде неше түрлі ақпараттар өте көбейіп жатыр. Міне, осыған абай болу жөнінде де біраз ойлар айтылды. Енді көп ойлардың бір парасы осындай. Яғни осы форумнан кейін сіз газетіңізге өзгеріс енгізесіз? Өзгеріс енгіземіз, ол енді бір парасы бірден емес, ақырындап біраз өзгеріс енгізуге біз осынан біраз ұсыныстар, жағымды ұсыныстар алдық. Рахмет, Жанзақ Аязбекұлы. Болашақта жақсы-жақсы өзгерістер енгізіліп, оқырмандарыңыз көбейе берсін деген тілегімізді айтамыз. Құрметті көрермендер, бұл форум, аймақтық бақ форумы әлі кешке дейін жалғасады. Оның аясында бұқаралық ақпарат құралын табыс көзі ретінде пайдалану және де сұраныс пен ұсынысты, яғни бақ тарапынан ұсыныс және оқырмандар, көрермен, тыңдарман тарапынан сұранысты реттеу мәселесі де талқыланатын болады. Бұл да үлкен мәселе. Ол да біздің назарымызда болады. Сондықтан біздің алдағы жаңалықтарымызда көріңіз. Қазақстан ұлттық арнасы қосулы болсын. Ал әзірге менің берер ақпаратым осы. Гүлназ, сөз кезегі өзіңізде. Түсінікті, рахмет, Оңғар. Жалғастырайық. Бүгін Астанада Алаш партиясының 100 жылдығына орай халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шараға Ресей, Татарстан, Өзбекстан елдерінен ғылыми қызметкерлер келген. Олар өздерімен бірге құнды құжаттарды да келген. Конференция барысында Алаш Орда үкіметінің тарихы жөніндегі аса ерекше объективті дерексөздер, сайма-сай құжаттар және естеліктердің түпнұсқалары көрсетілді. Жиынға қатысушылар тарихты түгендеп, фактілерді құжаттармен қуаттау тұрғысында кең талқылау өткізді. Бұдан бөлек тарихи құжаттар көрмесі ұйымдастырылды. Әзірге осы, сағат 5:00-де жаңалық күтіңіздер.